сәлеметсіздер ме менің есімім айнұр және де бұл ielts pro TIPS айдары бүгін біз ielts Writing секциясында жеж берілетін қателер туралы және оларды болдырмаудың амалдары туралы айтатын боламыз ielts Writing модулі екі тапсырмаға бөлінеді біріншіден осы екі тапсырмаға да бірдей қатысты қателерге тоқталып өтейік ең бірінші қате модульдің әр тапсырмасына қойылатын талаптармен таныс болмау емтиханға дайындалмас бұрын ielts бойынша ресми сенімді ақпараттарға жүгіне отырып барлық талаптармен таныстып алған дұрыс егер талаптармен таныспай тек қана оқулықтармен жаттыға беретін болсаңыз сіз емтиханның өзінде маңызды мәселелерге уақыт бөле алмайсыз мысалы ielts Writing бөлімінің екінші тапсырмасына қойылатын талаптар мынандай task achievement тапсырмаға жауап беру Coherence and cohesion үйлесімділік пен келісімділік lexical resource сөздік қор грамматикал accuracy and range грамматикалық құрылымдар ауқымы және нақтылығы екіншіден сөздік қорға келетін болсақ ең жиі кездесетін қате бір сөзді қайта қайта қолдану бұны болдырмаудың амалдарының бірі сөздерді синонимдармен бірге жаттау егер бір сөзді бірнеше рет қолдануға тура келіп тұрса оның орнына синонимді қолданыңыз егер синонимді білмесеңіз оған мағынасы жақын басқа сөзді қойыңыз егер оны да таба алмай отырсаңыз ол сөзді басқа сөздермен түсіндіріп анықтап көруге тырысыңыз осылайша сіз өзіңіздің сөздік қорыңыздың кең екенін және оны қажет кезде қолдана алатыныңызды көрсетесіз үшіншіден көптеген алс тапсырушылар эссе жазған кезде қарапайым жай сөйлемдермен шектеледі құрмалас сөйлемдерді қолданбайды сондықтан олар грамматикалық құрылымдар ауқымы бойынша біраз балдан айырылады әдетте біз ауыз екі сөйлегенде ұзын сөйлемдерді екі үшке бөліп айтамыз ал академиялық эссе жазуға келгенде керісінше бір сөйлемге бірнеше ойды үйлесінді сыйғызу амалдарын білген дұрыс бұл орайда сіздерге көптеген грамматикалық құралдар көмекке келеді шартты сөйлемдер байланыстырушы сөздер модальды етістіктер құрмалас сөйлемнің түрлері тағы басқалары эсселеріңізде грамматикалық құрылымдардың осындай кеңдігін көрсететін болсаңыз оқып отырған кез келген адам оны оңынан бағалайды төртінші қате алдымен жоспарды жазбау айлт тапсырушылар көбінесе уақыт шектеулі болғандықтан тапсырманы оқи салысымен бірден жазуға кіріссек уақыт үнемдейміз деп ойлайды алайда ол керісінше жазу барысында бірнеше рет енді не жазуға болады деп ойлану үшін үзіліс жасауға алып келеді немесе одан да жаманы ойланбастан тақырыпқа да эссенің басқа сөйлемдеріне де қатысы жоқ сапасыз ойларыңызды қалай жазып қойғаныңызды білмей қалуыңыз мүмкін оны қайта оқығанда өшіріп орнына басқа сөздер жазу да біраз уақыт алады сізге осыншама бас ауырту қажет пе ендеше эссенің алғашқы сөйлемін бастамас бұрын әр абзацта не жазатыныңызды жоспарлауға екі үш минут бөліңіз енді iйлs модулінің бірінші тапсырмасына қатысты қателерді қарастырайық бірінші тапсырмада диаграмма кесте немесе процесс түрінде берген ақпаратты сараптап сипаттау қажет бұл жерде ең жиі кездесетін қате әрбір ақпаратты санды немесе жылды түгел сипаттау негізінде бұндай жауап үшін бал қосылмайды керісінше азайтылады бұл эсседе сіз жалпы үрдістерді трендтерді көрсетуіңіз қажет ақпараттың тым ұсақ түйектеріне беріліп кетпеңіз Әр қашанда ақпаратты екі немесе үш абзацқа қалай топтауға болатынын ойластырыңыз сіздің мақсатыңыз жазу қабілетіңіз арқылы сөздер мен сандарды үйлестіре отырып берілген ақпараттың толық бейнесін жеткізу сіздің эссеңізді оқып отырған адам тапсырмадағы берілген бейнеге қарамастан жалпы қандай уақытта қандай үрдіс орын алғанын немесе процесстердің қалай орындалатынын түсіну керек ал енді алтыншы қатеге келетін болсақ көптеген адамдар кіріспе бөлімін жазғанда яғни интродакшнда көп уақыт өткізеді врайтинг таскуанда бұл ең оңай бөлім кіріспеде тапсырмада берілген сөйлемдерді басқа сөздермен өзгеше жазсаңыз жеткілікті мұқият болыңыз көшіріп қана қоя салмайсыз тура сол мағынаны өз сөздеріңізбен басқа сөйлемдермен жеткізуіңіз қажет ал енді бірінші тапсырмада жиі кездесетін ең соңғы сұраққа келетін болсақ бұл қорытынды бөлімін жазбау немесе істіні тым қысқа бір ауыз сөзбен ғана аяқтау өзіңізге берілген тапсырмаға байланысты барлық ақпаратты қорытындылау үшін бір немесе екі жылы сөйлеммен жалпы жағдайды жазып өту қажет берілген көрсеткіштер жалпы өсіп келе жатыр ма әлде төмендеуде ме көзге түсетін ең басты мәселе не осы сұрақтарға жауап беруге тырысыңыз енді райтинг модулінің екінші тапсырмасында жиі кездесетін екі қатеге назар аударайық біріншіден iйels тапсырушылардың басын бөлігі тапсырмада берілген сұрақтардың барлығына жауап бермейді яғни қойылған талаптардың біреуін немесе екеуіне жақсылап жауап берсе оны түсіндіріп ашып берсе сол жеткілікті болады деп ойлайды өкінішке орай бұл жағдайда сіздің сөзді қорыңыз бен грамматикалыңыз қаншалықты жақсы болған мен тексеруші сізге бес балдан артық қоя алмайды сіз міндетті түрде тапсырмада берілген әрбір сұраққа жауап беруіңіз қажет айлтстің жазу модулінде жиі кездесетін соңғы тоғызыншы қате абзацтың алғашқы сөйлемі тақырыпты та ашатын топик сентенстерді жазбау әр абзац бір ойды жеткізетін болғандықтан алғашқы сөйлем сол ойды нақты және қысқаша таныстырып өтуі қажет оқып отырған адамға абзацтың алғашқы сөремі сіздің сол тақырыпты қаншалықты түсінгеніңізді көрсетеді сондықтан бұл мүмкіндіктен қорқалмаңыз. сіздермен болған IELTS Pro Tips айдары дайындықтарыңыз жемісті болсын